Ал егер былай түсетін болсақ, кесіп мынау енді өте қиын позиция, бұны қанжы деп айтады. Былай түсетін болса, бұны жантай деп айтады. Мына көріп отырғандарыңыздай мынау асық. Асық деген төрт түр мал менен қоңыраңдардың, аяқтарының асық жілікпенен жіліншіктің ортасындағы буынның бүгіліп жазылуын реттеп тұратын кішкентай сүйек. Бұны қазақ асық деп айтады. Асық деген енді жалпы атауы аңдар, малдардың, асықтардың жеке-жеке өздерінің аты бар. Мысалы, арқар мен құлжаның үлкендеуі асығын қолқар деп айтады да, кішкентай асығын топай деп айтады. Сондай-ақ жылқының асығында жылқының топайы деп айтады. Ешкінікін білесіздер, өкіршік дейді, немесе ешкімек деп айтады. Киіктікін шүкейт деп айтады, киіктің асығын. Сондай-ақ сиырдікін сомпа деп айтады, ал енді түйенікін сақа дейді. Түйенің сақасы деп. Сондай-ақ сақа дегенді білесіздер, ойындағы негізгі қорғасын құйып қолданылатын асықты сақа деп айтады онда. Сақалардың да жеке-жеке аттар бар, жаңа мына қорғасын құюына байланысты. Мына жерге құяды, мынаған құяды, мына жеріне құяды. Мысалы, жабайы сақа деген болады, мойнақ сақа деген болады, көк табан сақа деген болады, мына табанына құятын болса. Мына ойын барысында мына асықты ерген кезде түскен позициясына байланысты жеке-жеке аттар бар. Мысалы, мынау алшы тұр. Асығың алшысынан түссін деген сөз осыдан қалған. Ал мынау тәйкі тұр, керісінше тұратын болса. Мынау шіге тұр, немесе шік түсі деп айтады. Мынау бүге тұр, немесе бүк түсі деп айтады. Мынау енді білесіздер, омпы дейді, немесе оңқы деп айтады. Оңқы түсі дейді. Мынау шоңқы түсті, немесе шоңқай дейді. Шоңқайып отырып қалу деген осы міне, шоңқайып отыр. Ал егер былай түсетін болсақ, кесіп мынау енді өте қиын позиция, бұны қанжы деп айтады. Былай түсетін болса, бұны жантай деп айтады. Осындай бүкіл асықтың позициясына түскеніне байланысты жеке-жеке атаулары бар. Сондай-ақ мына асықтың енді оң аяқтікі болатын болса, оңқа асық, сол аяқтікі болатын болса, солақай асық. Оңқай асық, солақай асық деген екі түрі бар. Сондай-ақ қазақ мына асықтың ешқашан етін мүжіп жемейтін болған. Аш болсаң да асықтың етін жеме, мүжіме деген қазақтан сөз қалған. Өз ойымша, ол жаңағы буында тұрып, бүгіліп жазылып жұмыс жасап тұрған соң бұған сарсу жиналады. Сондықтан да зияны бар шығар деп топшылаймын. Басқа мәліметтер болса бөлісіңіздер, пікірге жазыңыздар.